Келесі айдан бастап еліміздегі 18 жол учаскесі ақылы болады. Бұл шамамен 6000 шақырым жол. Ол Шымкенттен Өзбекстанның, Оралдан Ресейдің шекарасына дейінгі учаскелер. Сондай-ақ Шучье-Петропавл, Шымкент-Қызылорда, Қапшағай-Талдықорған, Ақтау-Бейнеу және Нұрсұлтан-Павлодар, Нұрсұлтан-Қостанай жолдары ақылы болады. Жалпы нұрлы жер арқылы 2025 жылға дейін 11000 шақырым ақылы жол салу көзделген. Олар пайдалануға берілген соң жыл сайын 60-70 миллиард теңгеге дейін ақша түседі деп жоспарланған.